Сарсуадана, Тоғызкент ауылдық округіне қарасты жайылымдардың бірінде қызыл кітапқа енген қара құйрықты атқан күдікті ұсталды. Тексеру барысында ер адамнан қоян, кекілік және қызыл кітапқа енген қара құйрықтың еті мен аңшы мылтығы табылып тәркіленген. Ер адамның айтуынша ол қашып кеткен жылқысын осы аймақтардан іздеп, жабайы жануарларды көргеннен кейін оларды азық ретінде пайдалану үшін атуға шешім қабылдаған. Қазіргі таңда заңсыз аң аулау дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталып, сот сараптамалары тағайындалған. Тәртіп сақшылары ақпан айында браконьер жедел алдын алу іс-шарасы өткізіліп жатқанын хабарлайды.